Телекоммуникация саласы адамзаттың дамуына қалай ықпал етеді? Электр энергиясымен байланыссыз адамзат нені жоғалтады? Кабелді желілік өнімдерді шығару ісіндегі мамандар тапшылығын қалай жоюға болады? Мұның барлығы толығырақ экспорттық әлеует хабарының келесі санынан біле аласыздар. Телекоммуникация саласы қазіргі заманғы әлемдік экономиканың маңызды құрамдас бөлігі болып табылады. Сала басқа секторларға қарағанда адамзат өркениетінің жалпы даму қарқынына тікелей ықпал етеді. Сол себепті телекоммуникациямен байланысты экономиканы, сонымен қатар отандық экономиканы біріктіруші сегмент деп қарастыруға болады. Мәселен, статистика жөніндегі республикалық агенттіктің мәліметтеріне сүйенсек, тіркелген телефон желілерінің саны 2009 жыл мен 2013 жыл аралығында миллион бірлікке өскен. Ал ұялы байланыс абоненттерінің саны дәл осы уақыт аралығында 16 миллионнан 30 миллион нөмірге артқан. Тіркелген интернет пайдаланушылардың да саны айтарлықтай өсті. 2009 жылы 700 мыңнан астам мұндай интернет көздері ашылған болса, 4 жылдан соң бұл көрсеткіш 2 миллионға жуық бірлікті құраған. Қазақстанда қазіргі таңда ұлттық телекоммуникация жүйесі үшін кабелді желілік және арнайы телекоммуникациялық өнімдер шығаратын тек бірлі жарым ғана компаниялар жұмыс істейді. Мәселен, екі кәсіпорын Қарағанды облысында орналасқан. Ертеден келе жатқандардың бірі Қазцентр Электропровод. Компания 1993 жылдан бері жұмыс істейді. Жоғарыда аталған өнімнен бөлек компания электротехникалық бөлшектер, сондай-ақ темір жол саласында қолданылатын өнімдер шығарумен айналысады. Казнекс Инвест агенттігінің мәліметінше 2013 жылы электр құралдарымен Қазақстанда жасалған машиналар саны алдыңғы жылмен салыстырғанда 50% артқан. Ақша эквивалентінде бұл 31 миллион ақш долларына сәйкес. Атап өтелігі, бұл өнімнің шет елдер нарығына шығару көрсеткіші 2008 жылы 5 миллион доллар болса, 2011 жылы 6 миллионға жетті. Ал 2012 жылы бұл көрсеткіштер шұғыл өсті. Зауытта шығарылған телекоммуникация өнімдері бұлар газ өткізбейтін, біріктіруші және тармақталған муфталар, кросстық құрылғылар, оптикалық талшықты байланыс желілерінің құрамдастары және тағы басқалар. Мұның бәрі бүкіл әлемге белгілі еуропалық өндірушілердің жоғары сапалы заманауи материалдарынан дайындалған. Кәсіпорын алғаш ашылған жылдары әрине бәрі басқаша болатын. Егемендік алған соң мемлекеттің осы өнімге сұранысы артты, алайда кәсіпорын қажетті көлемде шығара алмады. Сымдар мен желілердің алғашқы партиясы қолдан құрастырылған білдектерді дайындалды. Уақыт өте келе тәжірибе жинақтаған соң құрал жабдық жетілдірілді. Заманауи және жоғары технологиялық білдектер, яғни станоктар айтарлықтай кейін пайда болды. Тек бірнеше жыл бұрын ғана Қазцентр Электропровод кәсіпорынды жаңа техникамен жарақтандырды. Енді бүкіл өндірістік желі әлемдік талаптарға жауап береді. Құрал жабдықтарды әбден зерттеп, меңгердік. Қытайда және Еуропада жасалғандарын сынап көрдік. Жаңа белестерге жету үшін білдектер алдық. Арнайы құрылғыларды мақсатты түрде сатып алдық. Тиісті дәрежеге жеткенімізде техникалық паркты түгел жаңғыртудан өткіздік. Қазір компания телекоммуникация өнімдерін шығаратын нарықта белгілі бір орнын иемденді. Қазцентр Электропровод Қазақстанның жетекші компанияларымен тығыз әріптестік орнатты. Сондай-ақ Ресей мен Өзбекстанға сым жеткізіп беруді жүзеге асырады. Жалпы экспорттық операциялар компания үшін маңызды бағыт болып саналады. Сол себепті зауыт жетекшілері шет мемлекеттер нарығын белсенді түрде зерттей бастады. Ол үшін экспорт және инвестиция жөніндегі ұлттық агенттікпен серіктестікті жолға қойды. Қазір Қазнекс Инвесттің қолдау құралдары нәтижесінде кәсіпорын өнімін әлемнің көптеген елдерінде біледі. Қазцентр Электропровод көптеген халықаралық көрмелердің тұрақты қатысушысына дайындалды. Сондай-ақ біз жарнамалық өнімдерге кеткен шығынды қалпына келтіру жөніндегі жұмыстарды жалғастырудамыз. Казнекс Инвест көрсететін қызметтерді қолдануды жолға қойдық. Үстіміздегі жылы Қазақстан экспортерларын қолдаудың құралы бойынша мамандарымызды оқытуды жоспарлап отырмыз. Біз 2010 жылдан бастап жарнама мен сертификат алу саласында экспортқа кеткен шығынның бір бөлігін қайтаруға тапсырыс беріп келеміз. Бір сөзбен айтқанда, шетелде тауарымызды жарнамалауға қаржы инвестиция құямыз. Бұл дегеніңіз флайерлер мен каталогтар тарату, сертификат алу. Өйткені өнімді экспорттау үшін сертификат алу қажет. Және Казнекс Инвесттің арқасында шығынның белгілі бір бөлігін қайтарып аламыз. Бұған қоса өткен жылы біз үлкен көрмеге қатыстық. Казнекс Инвест шығынның бір бөлігін өзіне алды.
Қазақстан экспортын жылжыту бойынша қолдау құралдарын зауыт басшылары оңтайлы әрі тиімді деп есептейді. Нақты сатып алушылардың біздің өнімге деген қызығушылығының артуы осыған дәлел. Қазір оптикалық сымдар өндіру басталысымен агенттік мамандарымен бірге біздің компания Еуропа нарығын игеруді бастап кетті. Дәл осы Казнекс Инвест Еуроодаққа Қазақстан өнімін жеткізудің мүмкіндіктерін сараптаумен зерттеуді мойнына алды. Біз Еуропа нарығына қалай шығарымызды білмедік. Ақпаратты қалай алдарымызды да білмедік. Сол себепті Казнекс Инвест агенттігіне жүгіндік. Ондағы мамандар бізге Еуропа нарығына қатысты қандай елдерде қандай тауар шығаратынын, экспорттың көлемі туралы нақты шолу дайындап берді. Қазцентр электропровод компаниясының қызметіндегі негізгі оқиғалар. Кәсіпорын 1993 жылы құрылған. Бір жылдан соң бір шақырым жері жасалынды. 2000 жылы зауыттың өз сынақ зертханасы құрылып, аккредитацияланды. 2003 жылы компанияда ISO 9001 сапа менеджменті жүйесі енгізілді. 3 жылдан соң Қазцентр электропровод президенттің алтын сапа премиясында өндірістік бағыттағы үздік тауар номинациясы бойынша лауреат атанды. 2009 жылы компания алғаш рет бір шақырым оптикалық сым шығарды. Бұл Қазақстан үшін бірегей өндіріс. Кабелді өнімдер шығаратын тағы бір компания Қарағанды қаласында орналасқан. Келсис жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне биыл 3 жыл толады. Кәсіпорын үдемелі индустриалды инновациялы даму бағдарламасы бойынша Қазақстанның индустриалды картасына да енді. Жобаның салтанатты түрде іске қосылуынан кейін зауыт топтап өндіру әдісіне кірісті. Қазір кабелді өнімнің 90% сыртқы нарыққа шығарылады. Атап айтқанда Ресейге сатылады. Алайда болашақта өзге елдерге де шығару жоспарда бар. Бүгінгі таңда Келсистің алдында өндірісті білікті мамандармен қамтамасыз ету міндеті тұр. Мамандар ауадай қажет. Сол себепті оларды оқытумен өзіміз айналысуымызға тура келеді, дейді зауыт басшылары. Ал бұл істе зауыттың ашылуынан бастап жұмыс істеп келе жатқан мамандар көмек көрсетуде. Жұмыс істеп жатқан бұл жігіттер ұжымның негізгі құрамы. Кадр жетіспеушілігіне қарамастан өндірісті дұрыс ұйымдастыру мен құрылғылардың арқасында сапалы өнім шығаруға мүмкіндік бар. Алайда бұл өзекті мәселе. Себебі жергілікті политехникалық оқу орны әріптестікке ешқандай мүдделі болмай отыр. Біздің серіктестік жөніндегі әрекетіміз нәтиже бермеді. Сол себепті кадр мәселесі әлі де өзекті болып қала бермек. Өндіріс қуаты жылына 33 шақырым сым шығаруға жетеді. Бірнеше жылдың ішінде шығарылатын желілердің түрі айтарлықтай артты. Қазір сымдардың 200-ге тарта түрі бар. Қазір құрылымды кабелді жүйе деп аталатын желілер шығару ісіне аса мән беріліп отыр. Бұл белгілі бір электротехникалық параметрлерді қатаң сақтауды талап етеді. Мұндай өнім зауыт басшыларының пайымдауынша не Ресейде, не Қазақстанда шығарылмайды. Енді компания басшылардың алдында жаңа міндет тұр. Шетелдік сатып алушылардың санын арттыру үшін өнім халықаралық сертификат алуы шарт. Бұдан кейінгі кезекте 1,5 мың түрлі өнім шығаратын желіні кеңейту. Тек өндірістік орындарда ғана пайдалануға болатын желілер болады. Сондай-ақ токсині аз кабельдер бар. Оларды мәселен балабақшаларда пайдалануға болады. Басқа да ерекшеліктері бар кабельдер бар. Бір сөзбен айтқанда бізде оның әр түрі шығарылады. Алғашқы қадам жасалынды. Кедергілерге қабілетті кабель шығаратын жаңа өндірістік желі сатып алынып орнатылды. Мамандар жаңа білдектерде жұмыс істеуге қажетті дайындықтан өтті. Бұл қалқаланған кабель. Оның құрамына кедергілерді өзіне сіңіріп алатын фольга кіреді. Сыртқы кедергілерді де сәйкесінше қабылдамайды. Кәсіпорын өз қызметінде шетелдік тәжірибені белсенді қолданады. Зауыт іске қосылғаннан бастап сатудың еуропалық екі деңгейлі моделі енгізілген. Бұл әдіс бойынша дистрибьюторлық желімен көтерме саудаға қосарланып жұмыс істейді. Экспорттық әлеуетті арттыруға экспорт және инвестиция жөніндегі Қазақстандық агенттікпен тығыз байланыс ықпал етуде. Казнекс Инвест агенттігінің арқасында зауыттың өнімімен достастық елдерінің ғана емес, алыс шетел мемлекеттерінің де сатып алушылары таныса алады. Бағдарлама Казнекс Инвест, экспорт және инвестициялар ұлттық агенттігі акционерлік қоғамының тапсырысымен дайындалды.